1904 жылы биология география факультетінде Төлеухан Ысқақұлы Әубәкіровтің ұйымдастыруымен алғашқы зоология музейі ашылды. 1994 жылы көрме залы аяқталып, ресми түрде табиғат мұражайы мәртебесін алады. Мұражайда 1000-нан астам краниологиялық, геологиялық, энтомологиялық экспонаттар, сондай-ақ дымқыл препараттар бар. Табиғат мұражайының қызметі Қазақстанның және басқа да шетелдік биогеографиялық провинциялардың жануарлары мен өсімдіктерінің түрлі құрамын, сондай-ақ табиғи аймақтар бойынша түрлерінің бөлінуін таныстыру болып табылады. Экспозицияның фоны кескіндемемен орындалған. Әрбір ландшафт өзінің жануарлар әлемімен сипатталады. Қазақстан экспозиция аймағында биоценоздармен ұсынылатын өңірлер бұл Шығыс Қазақстан, Алтай өлкесі, Сарыарқа таулары, Қазақстанның тірі қазыналары Орталық Қазақстан кіреді. Шетелдік биогеографиялық провинцияның экспозиция аймағына оңтүстік Шығыс Азия, оңтүстік Америка, Австралия мемлекеттерінің мұралары кіреді. Бай экспозицияның арқасында мұражай қызметкерлері келушілерге табиғатының барлық сұлулығын, адамның күнделікті өміріндегі табиғатының рөлін көрсете алады. Бұл табиғатты бағалауға және сүюге, сонымен қатар оның ресурстарына ұқыпты қарауға үйретеді.